Армыстар құрмет көрермен қауым, эфирде ашығын айтай хабары. Өткен жылы облыс орталығында балалар мен жасөспірімдерге арналған болашақ сарайы өз есігін айқара ашқан болатын. Бүгінгі хабарымызда дарындар мен таланттарға арналған сарайдың жұмысы, алдағы бағыты, жоспарлары туралы әңгіме қозғаймыз. Ал студиямыздың қонағы болашақ сарайының директоры Айнагүл Қыдырбайқызы Балташева. Айнагүл Қыдырбайқызы, біздің студиямызға қош келіпсіз. Қош көрдік. Әңгімемізді болашақ сарайының ашылудағы мақсаты, стратегиясы туралы бастайық. Жалпы болашақ сарайының өзінің бастауын былтырғы 2020 жылдың қараша айында бастап кеткен болатынды. Ең маңызды мерекеміз тәуелсіздіктің мерекесін алғаш үлкен мерекелік ретінде атап өткен болатынбыз. Басты болашақ сарайының мақсат міндеті ол ашылуы барлық жас өспірімдерді, жас өрендерді, жастарға қосымша білім беруді қарастырады. Сондықтан да біз алдымызға қойылған ең басты міндеттердің де осының төңірінде өңіріміздің, қаламыздың барлық дарынды, өнерді жастарын, жас өспірімдерін осы болашақ сарайында қамту болып отыр. Енді болашақ сарай неше жастағы балалар мен жас өспірімдерді қабылдайды, неше орынға шақталған? Жалпы менің білуімше, бұл жерге және студенттер де келе алады, иә? Иә, әрине. Болашақ сарайының бүгінгі таңда 4 жастан бастап біз бүлдіршіндерді 21 жасқа дейін жастарымызды қамтай аламыз. Міне, сондықтан да бұл жерге мектепке дейінгі балалардан бастап мектеп жасындағы оқушыларымыз, сонымен қатар студенттерге де толық мүмкіншілік жасалып отыр. Неше орынға шақталған? Жалпы бір уақытта біз, егерде қуаттылығын ескеретін болсақ, онда бір сағатта бір мезгілде 1172 баланы түгел қамтай аламыз. Ал бүгінгі таңда болашақ сарайының білім алушыларының саны 2700-ге жоқ болды. Яғни әр уақытта келіп отырады, ауысып отырады? Сағаттарына сәйкес, кестеге сәйкес, яғни осының барлығы ескерілген. Сенбі-жексенбі күндерде біз жұмыс істейміз, себебі бұл болашақ сарайы сарай болғаннан кейін ол сенбі-жексенбі күндерін балаларды толық қамтуға тиіс. Сондықтан да бізде жылжымалы кесте ыңғайлаймыз барлығын біз ата-аналарға, білім алушыларға ескерілген. Енді бүгінгі таңда болашақ сарай неше бағыт бойынша жұмыс істеп жатыр, ол қандай бағыттар, оған әрқайсысына жеке-жеке тоқталып өтсеңіз? Жасы, болашақ сарайының өзінің алдында тұжырымдама жасалған болатын да. Тұжырымдамада біз барлық осы жас ерекшеліктерді ескере отырып, және бүгінгі таңдағы сұраныстарға балалардың қызығушылықтарын барлығын ескере отырып, 5 бағыт ескерілген болатын. Басты бағыттардың бірі ол ғылыми-техникалық бағыт. Ғылыми-техникалық бағытта бүгінгі таңда біз егерде биотехнология, экология, одан кейін шеберлік сыныптарды қарайтын болсақ, көптеген мүмкіншілік жасалып отыр. Яғни балалардың, әсіресе жоғарғы сынып оқушыларының ғылыми жобаларымен, одан қалды біздің студенттеріміздің өздеріздің мамандықтарына сәйкес толық ғылыми тұрғыдан өздерін дамытуға мүмкіншілікті жасалып отыр. Сонымен қатар бізде IT бағытына да үлкен көңіл бөлінген, заманауи жабдықталған 7 ғылыми зертханамен жабдықталып отыр. Толық ол жердегі жабдықтаулар соңғы үлгідегі шетелдік, өзіміздің мемлекетіміздегі барлық қондырғылар, сондықтан да ең басты осындай экологиялық зертханалардың, биотехнологиялық зертханалардың бүгінгі күнге сұранысқа иелігі керемет. Ал екінші бағыт ол үлкен бағыт. Ол шығармашылық бағыт. Бұрын біз барлығымыз жүргенбіз, тек қана сарай болса, онда шығармашылық. Міне, шығармашылық ол біздің ең басты үлкен бағыттардың бірі. Бір жерде біз домбыра үйірмесінен бастап, хореографиядан бастап, театр өнеріне дейін балалардың, яғни сұраныстарына, жастардың сұраныстарына қарай толық үйірмелермен қамтылған. Осы жерде біз, егер де айтатын болсақ, бір домбыра үйірмесінің өзіне қазір 107 бала қатысып жүр. Яғни ал хореография жақтан да көп. Одан қалды бізде міне сасырнай, жетіген, бүгінгі таңда міне қылқобыз, примақобыз, осы аспаптардың ұлттық құндылықтарымызды беретін міне осындайларға көңіл бөлініп, яғни мүмкіншілік жасалған. Сонымен қатар қолданбалы өнер, балалардың кескіндеме, суреттерімен, одан қалды әлгі
түрлі темірден болсын, ағаштан болсын, яғни былғарыдан болсын, шеберлік, яғни өнерді, міне осыны дамыту, осылар бүкілі көзделіп отыр. Одан кейін жаңа да биылғы жылы біз осы шығармашыл жақты дамытудың арқасында заристика деген, одан кейін көптеген сонда мүмкіншіліктер болды. Құмырашылық бар бізде. Міне осылар шығармашылық бөлімді толық, яғни мүмкіншіліктер береді. Екінші, үшінші бағыт ол спорт бағыты. Спорт бағытына болашақ сарайында арнайы жеке блок арналған. Бұл жерде бізде бассейннен бастап спорт залы мен жаттықтыру бөлмелері толық жабдықталып, бүгінгі таңда 20 спорттық үйірме. Оның ішінде айтатын болсақ, біз футзал, жаңағы волейбол, баскетбол, теннис, бадминтонды айтатын болсақ, сонымен қатар асық, бес асық, күрестің төрт түрі бар, қазақша күресімізден бастап еркін, дзюдо, самбо, міне осылар барлығы қарастырылып отыр. Яғни спортқа деген сұраныс та, қызығушылық өте көп, бассейндердің яғни қанағаттандыруда сұраныс өте көп бізде. Міне осындай үшінші бағытымыз осындай спорт. Одан кейін төртінші бағыттарымыз, ол бүгінгі күнде аса маңызды бағыттардың бірі, ол медиа бағыты. Осы медиа бағытын да біз дамытамыз деп өзіміздің былтырғы жылдан берді журналистика үйірмелері, көшбасшылық үйірмелері, фатон деген үйірмелеріміз міне осындай. Онымен қатар пікір сайысқа деген, міне шешендік өнерге деген, биылғы жылы тағы да туризмді дамытуға байланысты үйірмелерімізбен қарастырып отырмын сол төртінші бағытта. Сонымен қатар жас өспірімен жастарды үйлестіру, яғни міне жаңа айттық қой, көшбасшылықтарға деген осындай. Одан кейін біздің барлық мемлекеттік бағдарламалардың сәйкес сол жерде орындалып, жас өспірімдермен, яғни мектептермен тығыз жұмыстар жүргізіп, қоғамдық бірлестіктермен жұмыстар жүргізу міне төртінші бағытта қаралып отыр. Ал бесінші бағыт, мен ойлаймын, ол маңызды бағыттардың бірі. Яғни біздің болашақ сарайында бүгінгі күнді бейімді орта деген, яғни педагогикалық, психологиялық қолдау орталығы бар. Ол яғни тең мүмкіндіктерді біз береміз. Яғни ерекше білімді қажет еттің балалар біздің, яғни тең мүмкіндіктер беріледі. Сондықтан да біз мемлекет тарапында да көптеген бағдарламалар орындауда осын бүкін ескере отырып, міне осындай мүмкіншілік жасалған. Ол жерде мамандарымыз бар. Әрине ол жердегі мамандар бізде ол сондай педагог психологтар, логобет дефектологтар, одан кейін мысалы жаңағы көптеген өзіміздің жеке жобаларымыз бар, мысалы арт-терапия деген, яғни осыларды бүкіл өзгеріп отырмын. Сонымен қатар ерекше білімді қажет ететін балаларға бүгінгі таңда тағы да мамандарымыздың біліктіліктерін арттырып, яғни сол балаларға тең мүмкіндік жасауда спорт жағынан қамтылған балалар бар бізде. Тенниспен қамтылып отыр. Қазір әрі қарайда мамандарымыздың, яғни біліктілігіне сәйкес, осы ерекше білімді қажет ететін балаларға мүмкіншіліктер толық жасалады. Яғни бейімді орта деген ол үлкен кішіге бейімді ортаны құру. Міне негізгі болашақ сарайы осы бес басты бағытты бастап, былтырғы жылғыдан міне биылғы жылы жалғастырудамыз. Жаңа бейімді орта туралы айтып өттіңіз ғой, олар аптасына неше рет келеді? Ол балалар аптасына белгілі кестесі бар. Одан кейін ол ерекше білімді қажет ететін балалардың өзінің белгілі, яғни консультациядан өткен, яғни анықтамаларына сәйкес ескеріледі. Аптасына үш рет келеді ол балалар. Кейін сол балаларымыз мысалы сонда бейімді ортаға келіп тұрақталып, әрі қарай қолдаулар жасалады да мүмкіншілік беріледі. Ғылыми жақтан, шығармашылық жақтан. Қазіргі мысалы бір жыл көлемінде бізде ғылыми жаққа ауысқан үйірмелерге балалар бар. Одан кейін вокалға кеткен баламыз бар. Яғни осыларға міне осындай балалармен бірге тығыз жұмыстар жүргіземіз. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына арнаған жолдауында дарынды балаларға жан жақты қолдау көрсету қажеттігі айтылады. Ерекше талантты, өнерлі, білімді жастарға қандай қолдау көрсетіледі? Иә, биылғы жылы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауында аса үнемі бізде білімге аса көңіл бөлінеді. Себебі білім ол
біздің бәсекелік үстіміздің ең басты. Сондықтан да осы жаңағы өзіңіз айтқандай дарынды, талантты балаларға да ерекше көңіл бөлінді. Яғни жолдауда мынандай сөздерін айтып кетті. Биылғы жылы қуантарлық жағда, яғни біздің мемлекетіміздің оқушылары халықаралық деңгейде ғылыми жақтардан, сондай пәндік олимпиадалардан үлкен жүлделі орындарға қол жеткізуі. Яғни мемлекет басшысы айтып өтті, осындай балаларға жан-жақты қолдау көрсетті. Ол кейін оқу орындарына түскен кездегі гранттық, одан кейін сыйақымен да, одан қалды бірге осыған қол жеткізген, яғни жетекшілеріне де мүмкіншіліктер беру. Ал болашақ сарайының әрине ең басы біздің болашақ сарайына келген балалар, жастар, ол өздеріне алдарына кәдімгідей бір арман мақсаттарымен келеді. Алдарына сондай өздерінің алдарына қойғандар бар. Мысалы, біреуді ғылыми жақ қызықтырады. Яғни сол жерге бейімделет бала. Биотехнологияны алайық. Мысалы, бүгінгі таңда өте сұраныс көп. Яғни болашақта химия, биология пәндерімен сәйкес, өзінің медицинамен, сол ғылым жақтармен байланыстыратын қазіргі балалар осы жерге келеді. Сондықтан да жаңағы біздің президентіміз айтқан кезде де тек қана мектептегі білім емес, ал сондықтан да қосымша білім беру біз орталықтары толық осындай дарынды талантты балаларға мүмкіншілік жасауымыз керек. Қызығушылығына қарай, сұранысына қарай, болашақта мамандық таңдауына қарай. Міне осыған көңілдер бөлінген бізде. Енді президент жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, мынандай тапсырма тағы берілді, балалар ерте жастан мамандыққа бейімделу қажет деді. Өскелең ұрпақ өзінің болашақ кәсібін саналы түрде таңдау білуге тиістелінді. Жалпы мамандық таңдау бағытында балаларға қандай көмек көрсетесіздер? Әрине, біз осы өзіміздің жұмысымызды бастағаннан бері бірінші ол таныстырудан, жарнамалаудан бастадық. Сондықтан да бұл үздіксіз жүргізілетін жұмыс. Бүгінгі таңда біз білім беру мекемелерімен, жалпы орта білім беретін мекемелермен, ол мектептер болса, одан кейін әр қарай біздің студенттеріміз оқитын барлық мекемелерде, жоғарғы оқу орындарымен, барлықтарымен тығыз байланыста жасаймыз. Сонымен қатар мамандық таңдауда ең басты көңіл бөлетін ол өзіміздің енді түлектеріміз ұшқан кезде, түлектерге біз көбіне өңіріміздегі кәсіптің, қандай кәсіп орындардың баруы. Сондықтан да біз осы яғни мамандық таңдауда мүмкіншіліктер береміз. Егер де бүгінгі таңда, мысалы, болашақ сарайы тек қана білім беру мекемелермен, сонымен қатар кәсіпорындармен тығыз жұмыс жүргіземіз. Яғни, мысалы, тыныс акционерлік қоғамдық жұмыс орнына бардық өткенде, яғни сол жерде біз келісе отырып, мамандық таңдауда балалардың таңдаған үйірмелерімен, яғни соны ұштастырамыз, байланыс отырамыз. Сондықтан да міне мамандық таңдауда сондай, сонымен қатар өңіріміздегі қандай осындай мекемелердің барын, қандай жұмыс орындарының тапшылығы, яғни осыған міне қызығушылықтар болу үшін үнемі сондай жұмыстар жүргізілеміз. Біз экскурсияларға апарамыз, өзіміздегі яғни сұраныс болса, егер де IT бағытына мысалы, сол IT бағытындағы мамандармен үйірмелердің ашылуы міне осыған толық мүмкіншілік береді. Одан кейін білім алушыларымыз өз жобаларымен жетістіктер болады. Ал болашақта бұл мамандық таңдауда әрі қарай енді үлкен жолдарын ашуға мүмкіншілік береді. Болашақ сарайында киер үйірмелер тегін, киер үйірмелер ақылы ұйымдастырылуда. Әлеуметтік жағынан аз қамтылған көпбалалы отбасылардың балаларына қандай жеңілдіктер бар? Болашақ сарайында бүгінгі таңда 105 үйірме биылғы оқу жылында ашылып отыр. Сол үйірменің 94-і тегін, яғни 80%-дан артылығы ол тегін. Сондықтан да көпбалалы отбасы ата-аналарда, не болмаса біз айтамыз бүгін аз қамтылған десек, ол ата-аналар мен балаларға мүмкіншіліктер беріледі. Толық мүмкіншіліктер, яғни сол міне барлық тегін үйірмелерде олар өздеріне қызыққан үйірмелерге толық мүмкіншіліктер жасалып отыр. Осындай жасалған. Енді болашақ сарайындағы үйірмелерге, өзге де шараларға қатысып, қандай да бір жетістікке қол жеткізіп жүрген өрендеріңіз бар шығар, иә? Иә, әрине, аз уақыттың ішінде бізде шығармашылық жақтан көптеген балаларымыз облыстық, республикалық, халықаралық деңгейлерде өздерін таныта білді.
аз уақытын ішінде біз олармен мақтанамыз. Ол біздің гүлдер ансамблі болсын, домбырашылар ансамблі болсын, халықаралық деңгейде бұлтырғы жылы онлайн форматта өткізген барлық сайыстарға қатысалды. Одан кейін ғылыми жақтан белгілі тымынды елдерінің 100 үздік жас ғалымдары қатарынан біздің білім алушының көрінуі біз үшін үлкен мақтаныш болды. Ол Тамила деген біздің студентіміз міне сондай үздік атанып отыр. Одан қарды кәсіп әлемде атты республикалық осындай байқау өтті. О жерде біздің Бутурин Андрей екінші жүлделі орынға ие болды. Сонымен қатар бес асық, асық ату, яғни ұлттық осындай керемет сайыстарда өткізген чемпионаттарға біздің оқушыларымыз қатысып, ол Мираж Ерасыл, Мерекеев Амир міне жүлделі орындарға ие болды. Біз бұл білім алушыларымыздың аз уақыттың ішінде өз жетекшілерімен осындай жеткен жетістіктері бар. Әрине болашақта одан да көп болады. Сонымен қатар IT бағытында да WorldSkills былтырғы жылы қатысты. Облыстық деңгейде біздің білім алушыларымыз жүлделі орындарға ие болды. Енді болашақта әрқарай республикалық, халықаралық деңгейлерге жетеді деген сондай алдымызға жоспар құрып отырмыз. Енді жаңа оқу жылын қандай мақсат міндеттермен бастадыңыздар? Алдағы жоспарларыңыз туралы тағы да айта отырсаңыз. Жаңа оқу жылында енді біз былтырғы жылы оқу жылы енді бізде тез басталды, тез аяқталды, бірақ біз жазғы уақытта да балалардың осы қосымша біліммен қамтылуы, балаларды яғни қамту ретінде жұмыстарымызды үздіксіз жүргіздік. Биылғы оқу жылында да міне сұраныс өте көп. Былтырғы жылы 76 үйірмеге жетсек, және мен айтып өттім, биылғы күні 105 үйірмеге жеткізіп отырмыз сұраныстарына сәйкес. Алдымызға қойған мақсат міндеттердің басты ол тек қана осы болашақ сарайы Көкше қаласында болғаннан кейін тек қана қала балаларын емес, өңіріміздің балаларын қамту басты мақсаттардың бірі. Соның негізінде жазғы мектеп ұйымдастырған болатында, сол жазғы мектепке біздің өңіріміздің өрендері келіп қатысып, қимастықпен қоштасты, яғни өздеріне ұнаған бағыттарда, яғни толық мүмкіншілікте жасалды. Әлі де біз енді осы басты мақсаттардың бірі өңіріміздің білім алушыларын, яғни байланыс жасау. Одан кейін біз меморандық жұмыстарды былтырғы жыл бастап кеткен біз. Алғаш болып біз өзіміздің Шоқан Уәлиханов атындағы университетпен бастадық. Былтырғы жылы бірінші наурызда. Енді міне содан бері Гумилев атындағы университетпен, одан қалды біз мектептермен, ал енді өңіріміздегі сұранысқа ие, яғни қызығушылық танып атқан барлық мектептермен жасаймыз. Сол балаларға мүмкіншіліктер жасалады. Яғни күзгі мектеп болсын, сонда ұйымдастырып, яғни толық жағдайлар жасалатын болады. Сонымен қатар біздің жақын көрші елдеріміздегі Бішкек, яғни Москва қалаларымен, яғни біздің өзіміздің мұғалімдеріміз, ұстаздарымыз бірлесе жұмыс жүргізеді. Яғни онлайн форматында сонда кездесулер, іс-шаралар өткізіліп тұрады. Сонымен қатар Новосибирск қаласындағы балалар шығармашылық үйі бар. Ол жерлермен де біз тығыз жұмыстар жүргіземіз. Осы жұмыстарды біз жандандырамыз. Және қандай сұранысқа ие білім алушыларды қызықтыратын ата-аналардың жаңағы мамандыққа болсын, осыларды міндетті түрде ескере отырып дамытып отырамыз. Айнагүл Қыдырбайқызы, ата-аналарға, ұстаздарға, оқушыларға айтарыңыз бар ма? Әрине, биылғы жыл ол басты ерекше жыл, себебі біздің тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы мерейтойы келе жатыр. Бұл біздің ең керемет, ең басты, ең ұлы мерекеміз. Барлық іс-шараларымыз да осы мереке төңірегінде бізде өтуде. Сондықтан да бірінші еліміз, мемлекетіміз гүлденіп, айтамыз ғой, біз бір тұтастық пен бірліктің арқасында еліміздің бүгін осындай беделді болуы, ол үлкен осындай еңбектің арқасында. Сондықтан да бірінші халқымызды, барлық мемлекетіміздегі барлық тұрғындары мен осы керемет келе жатқан мерекемен құттықтағым келеді. Одан қалды аз күндерден кейін енді барлық адамдар үшін
керемет мерекелердің бірі ол ұстаздар мерекесі келе жатыр. Осы ұстаздар мерекесімен барлық әріптестерімізді, ұстаздарымызды, ардагер ұлағатты ұстаздарымызды құттықтаймын. Рахмет. Анаргүл Қыдырбайқызы, бізге берілген уақыт осымен тамам. Біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген үшін сізге көптен-көп алғысымызды білдіреміз. Дарынды, талантты жастарымыз көп болсын, еңбектеріңіз жана берсін. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, осымен ашығын айтайық, хабар аяқталды. Ел аман, жұрты тыныш болсын. Аман сау болыңыздар.